Жалпы ұлттық телекөпір барысында Ақтөбеде еліміздегі тұңғыш рельс шығаратын зауыт іске қосылды. Құрылысы 2013 жылдың сәуір айында басталып, қысқа мерзімде бой көтерген іргелі кәсіпорынның жылдық қуаттылығы 430 мың тонна. Қазақстан темір жолы жеке инвесторлармен бірге құрылысты аяқтап, бүгін зауыттың негізгі пешін іске қосты. Пеш жұмысы соңғы үлгіде жарақтандырылған арнайы орталық арқылы басқарылады. Бұл жерден оның температурасы мен қысымын да бақылауға болады. Сондай ақ пешті қосып сөндіруде компьютер арқылы жүзеге асырылады. Бұл зауыттың тымыды елдерінде баламасы жоқ. Себебі бұл жерден жоғары жылдамдықтағы магистральдарға арналған 120 метрлік релістер шығарылады. Өнім кез келген температураға төзімділігімен ерекшеленеді. Одан бөлек 50 және 65 метрлік стандартты релістер шығаруда жоспарда бар. Дайын өнім еліміздің қажеттілігін толық өтеумен қатар экспортқа да шығарылмақшы. Біздің зауыт ең алдымен Қазақстан темір жолының, яғни Қазақстанның қажеттілігін қамтамасыз етеміз. Одан кейін басқа елдерді, соның ішінде Грузия, Түркменистан, Армения, Ресей және Иран елдерін рельспен қамтамасыз етеміз. Зауытта қазірдің өзінде 650 адам жұмыс істейді. Оның 80%-ке жуығын жергілікті кадрлар құрап отыр. Инженер Жарас Өтегенов солардың бірі. Ол жаңа технологияны тез меңгеріп алды. Жас маман өзіне сеніп тапсырылған міндетті абыроймен атқарып жүр. Мен осындай үлкен зауытта жұмыс жасап отырғаныма қуаныштымын. Мен бұл зауытта пештің жұмыс жасауын қадағалаймын. Осы жерде зауытта бәрін үйреніп жатырмыз. Енді алдағы уақытта ондай қиындық туындамайды деп ойлаймын. Қазақстанда теміржол құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Сондықтан бұл зауыттың өте қажет екенін жалпыұлттық телекөпір барысында елбасы атап өтті. Алып зауыт үш ауысымда үзіліссіз жұмыс істейтін болады. Жылына 100 миллиард теңгенің өнімін шығару көзделініп отыр. Кәсіпорын толық өндірістік қуатына шыққан кезде 760 тұрақты жұмыс орны ашылмақшы. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық арнасы, Ақтөбе.